Жаңа жер, бірінші бөлімнің екінші тарауы. Жаңадан келгендер. Жоғарыда айтқанымдай, осы жылдар ішінде карма дөңгелегінде шыр көбелек айналып жүргендерде емес, басқа тапсырмамен келгендер көптеген жаңа әрі таза жандарды кездестірдім. Олардың жиналған кармасы болмағандықтан өздерінің шынайы мақсатын еркін орындай алады. Басты мәселе жерге келген жанның ұмыту немесе амнезияға ұшырауы. Олар біздің ғаламшарды осы ғаламдағы Құдаймен байланысты ұмытып кететін жалғыз жер дейді. Оны қайта түсінгенімше өмірді соқыр секілді сүреміз. Басқа өркениеттер өздерінің байланысы мен келісімдерін, жоспарларын ұмытпайды. Олар бізге таң қалады, өйткені біз осындай қиын сынақтан өтсек те бәрін ұмытып, ғаламда жалғызбыз деп ойлаймыз. Осының бәрін өз күшімізбен қайта ашуымыз керек. Егер біз мақсатымыз бен міндетімізді толық білсек, әлде қайда жеңіл болар еді деп есептеймін. Бірақ жоғары күш мұнымен келіспейді. Олар барлық естеліктер жойылып, қайта мақсат қойып, өзімізді қайта тапқан дұрыс дейді. Олардың айтуынша, егер біз жауаптарды білсек, бұл сынақ болмас еді. Осылайша, ниеті, ойы таза болып келгендердің бәрі де ережеге бағынады. Олар не үшін қайдан келгенін ұмытуы керек. Мұның бәрі олар мүлдем түсінбейтін нәрсеге деген интуитивті ұмтылыс. Олар бірдеңе жетіспейтінін түсінеді. Олар өздерін қайта тауып, өмір бойы біз сияқты жүруі керек. Ақыр соңында жарықты да, естелікті де адамның бетін жапқан ақтық жабады. Регрессия техникасы естеліктерді қалқып шығарады. Бәрін еске түсіріп, жабылған ақтықты ашып, осы тарихи дәуірде дамылсыз ғаламшарға неге келгенімізді ашатын уақыт келді. Мен қатысушыларды емес, бақылаушыларды екінші толқын деп атаймын. Олар саналы түрде түсінбесе де, қатыспаса да өзгеріске ықпал ете алады. Олар тек энергия арналары ретінде әрекет етуі керек. Оларға ештеңе істеудің қажеті жоқ. Кейбір пациенттерім осыған ренжиді. Сеанс кезінде үнемі қойылатын сұрақтар қатарында мыналар бар. Мен оны мәңгі бақи қойылатын сұрақтар деп атаймын. Менің мақсатым не? Мұнда не үшін келдім? Не істеуім керек? Дұрыс жолда жүрмін бе? Менің қабылдауыма келгендердің бәрінің білгісі келетіні осы. Мұндай сұрақ қоймайтын аз ғана адам. Бұл туралы сұраудың қажеті жоқ. Не істеу керегін өзім де білемін дейді. Мұндай адамдар сирек кездеседі. Көпшілігі әлі іздеуде. Олар саналы ақылдың көмегімен түсінетін нәрсе бар екенін біледі. Екінші толқынға жатады деп санайтын адамдар өмірге келгенде әдетте жоғарғы түп сана оларға ештеңе істеудің қажеті жоқ деп айтады. Тапсырмасын толық орындау үшін олардың осы жерде жүргенінің өзі жетеді. Кезекті бір сеанстан кейін пациентім ренжіп, бірдеңе істегім келеді деді. Олар осында жүріп-ақ миссиясын орындайтынын түсінбейді. Жаңадан келгендердің басынан өткен жағдайлар туралы басқа кітаптарымда да жазылды. Тоқыраған ғалам кітабының 3-ші томында Құдай көзінен келгендерге арналған толық бір бөлім бар. Осы кітапта соңғы сеанстардан 2009-10 жылдар аралығындағы үзінділер берілген. Үзіндіде олардың жерге келу үшін шешім қабылдауы қандай күрделі болғаны жазылады. Мари. Мен өзімнің регрессиялық техникамда пациент бұлттың арасынан шығып, өткен өміріне топ ете түсетіндей әдісті қолданамын. Тәжірибе барысында осы әдісім 98%-ға тиімді болды. Сондықтан осы әдісті жиі қолданамын. Мари терең трансқа енген кезде бұл тарасынан шыққысы келмеді. Ол керісінше жоғары қарай өрлегісі келді. Мұндай жағдайда пациенттеріме қалағанын істеуге мүмкіндік беремін. Мұның соңы неге апарып соғатынын білмеймін. Жоғары көтерілгенде ол жұлдыздар қаптаған қап-қара кеңістіктен бір шықты. Мен өзімнің кішкентай екенімді, айналамдағы кеңістіктің қандай кең екенін көремін. Ол ауада қалықтап жүргендей болды. Қоршаған кеңістіктің бір бөлігі секілдімін. Жақын тұрған жұлдыздардың біріне барып, ішіне үңіле аламын ба? Соны тексергім келеді. Долорес. Қалай қарай жүргіңіз келеді? Мари.
Жұлдыз маған қарай жақындады. Оған ұшып барудың қажеті жоқ. Қарап тұрсам, мен оның ішінде жатқан секілдімін. Бәрі, буда, газда, тіпті түстер де қозғалады. Су бетіне тамып кеткен майдағы секілді. Мен енді қараңғы аспанда емеспін. Жарқыраған гүлдердің арасындамын. Долорес. Демек, жұлдыз сен күткенде емес пе? Мари. Жоқ, үлкен жұлдыз көзімді қарықтырады деп ойладым. Бірақ олай емес екен. Долорес. Оның беті бар жоғын көре аласыз ба? Мари. Менің ойымша, бәрі дәл осылай болу керек, себебі ол мені қоршап орап алды. Мен жай ғана газдың ортасында жүзіп жүрмін. Басым емін еркін айналады, артымда не қалып жатқанын, айналамда не барын бәрін көріп тұрмын. Долорес. Сонда оның беті қатты болмау керек пе? Мари. Жоқ, мен өзімді оның ішінде керемет сезінемін. Мен онымен бірмін. Мен өзімді бөтен сезінбеймін. Ол мені өзімнің бір бөлігі ретінде қабылдайды. Мен бұл жұлдыздың бір бөлігімін. Менің келгенім оған зиян емес. Ол әрі қарай өмір сүре береді. Мен бар болғаны оның бір бөлшегімін. Ешқандай құрылымы жоқ, пішіні жоқ. Долорес. Өз денеңізді сезесің бе? Жалпы не сезінесің? Мари. Өзімді қоршап тұрғандай сезінемін. Денемді қоршаған сыбдырды сеземін. Мен өте қуаныштымын, өте жақсы, өте ыңғайлы. Мен буланудың бір бөлігімін. Бірдеңеге асылып тұрғандаймын. Бірдеңеге асылып тұрғандай күй кешіп, денеңді сезіну мүмкін бе? Ілініп тұрған секілдімін. Ал мыналардың бәрі мені қоршап тұр. Долорес. Өзіңді жалғыз сезінесің бе? Мари. Мен жалғызбын. Бірақ өзімді жалғыз сезінбеймін, өйткені онымен біргемін. Долорес. Менің айтайын дегенім, ол жерде сенен басқа біреу бар ма? Мари. Жоқ, қасымда ешкім жоқ, жан баласы жоқ, адамдар туралы ойда жоқ, мен ғарыштамын. Мен ол екеуміздің бір тұтас екенімізді сеземін. Біз ажырамаймыз. Егер мен жүзіп көргім келсе, одан бөлек екенімді сезінетін шығармын, білмеймін. Долорес. Тағы бірдеңе істегің келе ме? Мен оның әрі қарай жүргенін қалаймын. Мари. Жоқ, маған осында қалғаннан басқа ештеңе істеудің қажеті жоқ. Күледі. Бұдан басқа жерге барғым да келмейді. Бұл ұзаққа созылып кетуі мүмкін еді. Сондықтан мен оны басқа жерге апардым. Тұрған жерін өзгерткенде ол енді ғарышта емес, биік жартастың үстінде тұрды. Ол шыңыраудың кемерінде тұрды. Мари. Төменді не барын көріп тұрмын. Құмырсқаның елеуі сияқты. Бұл адамдар болуы мүмкін. Бірақ олар сондай кішкентай бір нүктені көріп тұрмын. Ағаш пе екен, әлде көлік пе, адам да болуы мүмкін. Олар әрі бері қозғалады. Мен алыстан бақылап тұрған сияқтымын. Мен таудың басында тұрған шығармын. Иә, мен олардан өте жоғарыда тұрсам да қорықпаймын. Долорес. Денеңізді сезінуге тырысыңыз. Не сезіндіңіз? Мари. Денем жоқ секілді. Долорес. Сонда қалғыңыз келе ме? Мари. Таудан түспес бұрын осында шамалы тұра тұрғым келеді. Мен өзімді көкте қалықтап жүргендей сезінемін. Жер жай ғана жұқа қабат сияқты осылардың үстінде жүргендеймін. Ал олар мені қоршап тұр. Өзім тұрған жартасқа емес, аспанға жақын секілдімін. Егер қаласам, секіріп ұшып кете аламын деп ойлаймын. Долорес. Ешқандай шектеу жоқ, жауапкершілік те жоқ. Шүбәсіз еркіндік. Иә. Мен оның тұрған жерін басқа бір қолайлы ортаға тағы да өзгерттім. Бұл жолы да бізді тосын сый күтіп тұрды. Ол әлі физикалық денеге еніп көрген жоқ. Мари. Бұл бір жалаңаш жартасқа ұқсайды. Қылтиған шөп жоқ, гүл де жоқ, тек тас. Мен граниттің ішіндемін. Түсі сұр қара, басқа да түс жоқ. Таң қалдым. Долорес. Тастың бір бөлігі болған қалай екен? Мари. Әлгіндегідей сезім. Айналамдағының бәрі мені қоршап тұрғандай. Бірақ мен еркінмін. Кез келген уақытта тұрып кете аламын. Долорес. Кез келген нәрсенің бір бөлігі бола алатын сияқтысың. Мари. Иә, мен қабылдамаған кез болған емес. Бәрі мені қабылдайды, қолдап, қамқор болады. Мен олардың бір бөлігімін. Долорес.
Кез келген өзің қалаған формаға еніп, оны сезіне алатын сияқтысың. Иә, әртүрлі нысанға айналу арқылы жаңа нәрсе үйренесіз бе? Сол қызық болып тұр. Мари, өзімді солардың бір бөлігі сезінемін. Олардың мені сүйіспеншілікпен қабылдап, өзінің бір бөлшегі болуыма мүмкіндік бергеніне қуанамын. Біздің арамызда ешқандай айырмашылық немесе бөліну жоқ. Айналамды қоршап тұрғанын сезгенде, мұны бөліну деп емес, айырмашылық деп қабылдаймын. Бір нәрсенің бөлігі болған кезімде бөліктенбей, онымен бірігіп кетуді үйренемін. Долорес, бір күні физикалық денеге кіремін деп ойлайсыз ба? Мари, денеге ену өзіңді шектеп тастағандай болып көрінеді. Өзімді еріп бара жатқандай сезінемін. Денем жерге қонғандай болады. Бұл еркін ағысты тоқтатады. Мен оны біраз уақыт алға жылжытып, өмірдің зерттей алатын сәтін табуға тырыстым. Бірақ ол біресе тастың, біресе ағаштың, біресе гүлдің бөлігі бола берді. Болмаса бір жерден екінші жерге ұшып, көзге көрінбейтін бақылаушы болып жүрді. Ол саябақтағы адамдарды, жануарлар мен жәндіктерді бақылағанды, емін еркін келіп кеткенді ұнататын. Осы жердің бәрінде ол қонақ болды. Еш қайсысы үйі емес еді. Мен оның әйтеуір бір физикалық денеге кіретінін білдім. Өйткені ол қазір төсекте жатып менімен сөйлесті. Біз мақсатқа жеттік деп ойладым, бірақ ол қайтадан адамдарды бақылай бастады. Денемнің не сезінетінін білмеймін. Мүлдем денем жоқ сияқты. Менің салмағым бар, өйткені жерде тұрмын. Үйде шөп үстінде тұрған сияқтымын. Ол өзін айналасындағылардың бір бөлігі ретінде сезінді, және өзіне көз тастағанда шатаса бастады. Мен оны қайтадан басқа жаққа ауыстырғым келіп еді. Кенет қасынан бір тіршілік иесі шыға келді. Оның қасында өзін еркін ұстады. Жағдайды анықтау үшін оған бірнеше сұрақ қоюға болатын шығар деп ойладым. Аяқасты пайда бола кеткен мұндай тіршілік иесі пациентімнің жолбасшысы немесе қамқор періштесі болуы мүмкін. Олар кез келген бейнеде келуі мүмкін, бірақ олар қауіп төндірмейді. Сондықтан мен басында түп санамен емес, онымен сөйлесіп көрейін дедім. Кейде олар да жауап береді. Долорес, одан былай деп сұра. Біз бірнеше өмірге ауыстық, бірақ оның бәрінде де Маридің физикалық денесі болмады. Оның басқа өмірі болды ма? Бірақ Мари өзі жауап бергісі келді. Сөйтіп, маңызды ақпарат берді. Мари, өмірімнің көп бөлігін денеде емес, ғарышта өткізгенімді сеземін. Маған өзім деген сезім таныс емес. Өзгелермен қосылып, бір бүтін боламын. Мен еркін ағынға үйренгенмін. Бостықтан, жан-жақты сезінуден, қоршаған кеңістікпен бір болуды сезуден жалғыздық сезіміне, денеге ену мен бір жерге ауысуға мәжбүр болуды түсінбеймін. Долорес, адам денесіне бірінші рет еніп тұрсыз ба? Мари, ол айтады, аспаннан жерге түсіп, өзімді тығыз сезініп, жерді сезінуім керек дейді. Мен мұның қалай екенін білмеймін. Бұл буланған кезде, немесе қатты бір заттың бөлігі болған кездегі сезімнен басқаша. Мен жерге түсіп, оған қол тигізіп, бірдеңенің үстінде тұрғанымды сезінуім керек. Тынышталып, жер мен ағашты ұстап көру керек. Долорес, ол заттарды қолына ұстап көріп, оны сезініп, нақты денесі бар екенін біледі. Осылай дегіңіз келіп тұр ма? Мари, солай ойлаймын. Отыруым керек, жатуым керек, жерде тұрғанымды сезуім керек. Шектегенді ұнатпаймын, өйткені мен бұрын өзімді бәрімен бір тұтас сезінетімін, бірігіп кететімін. Енді мен өзімді тығыз сезінгенде, өзімді бөлек сезінемін. Мен енді бәрінің бір бөлігі емеспін. Осы үшін де тығыз болғым келмеген шығар, бірақ менің ойымша, үнемі жоғары қарай қалықтайтын гелий шар сияқты болудың қажеті жоқ. Біреу менің жібімнен ұстап алып, ұшып кетпейтіндей байлап қойғанын қалаймын. Бұл қалықтауға қарама-қарсы екенін көремін. Сондықтан бұл жақсы. Менің ойымша, бір жерде тұрғаннан қалықтаған әлде қайда ыңғайлы. Қалықтап жүргенде еркін сезінесің. Мен оның екеуі де болуы мүмкін екенін айттым.
Ол түнде ұйықтап жатқанда еркін қалықтайды, содан кейін күндіз жерде жүреді. Сондықтан ол екінші бөлігін ешқашан жоғалтпайды. Мариде үлкен физикалық проблема болды. Сеансты өткізуімнің де себебі осы еді. Денесіне экзема қаптап кеткен, қышып, қарағаны шыққанша қасиды. Дәрігерлер қышуын уақытша қойдырғанымен толық емдей алмады. Жолбасшысы көмектескен, бірақ оның сұраққа жауап беру қабілеті шектеулі болғандықтан түп санаға жүгіндім. Долорес: бір нәрсенің бір түрі, бір бөлігі секілді көп өмірі болғаны рас па? Иә, физикалық денеге бірінші рет еніп тұр ма? Мари: иә, осы денені қабылда, саған жақсы сәйкес келеді. Экземаның шығу себебі оның физикалық денесі бар екенін дәлелдеуге тырысу еді. Экзема денеге назар аударуға мәжбүр етті. Осылайша дененің ішінде екеніне және оны қабылдауы керек екеніне көзін жеткізді. Симптомдарды жою үшін мен оған осында өмір сүру керек екеніне және оған дене қажет екенін түсіндіруге тырыстым. Ол қазір еркін бақылаушы емес, белсенді қатысушы болды. Мари: мен жерге түскенімді білемін. Жерде жүруге салмағым көмектеседі. Үнемі аспанның бір жерінде ауада қалықтап жүрмей, жерде жүруді, денеге енуді сезінгім келеді. Мен өзімді адам сияқты сезіну үшін ештеңе қажет емес. Мен адаммын. Бұл жаңадан бастаушыларда кездесетін негізгі мәселенің бірі. Олар бұрын соңды адам денесіне еніп көрмеген. Сондықтан өздерін шектеп тастағандай сезінеді. Физикалық проблемалары асқынып, денені өлтіруге тырысады, әртүрлі аурулар арқылы. Өйткені бұл жерде жүргісі келмейді. Олар ең бірінші мынаны түсіну керек. Олар жерге аса маңызды уақытта өз еркімен келді. Енді осында қалып, міндетін орындауы керек. Олар сәтсіздікке ұшырап, қайтып оралғысы келмесе, басқа амал жоқ. Мари басында әдемі газ тәрізді жұлдызға келгенде, мен оны басқа ғаламшарға кетті деп ойладым. Бірақ оның да, Маридің де пішіні болмады. Менің ойымша, бұл білім көзіне оралудың тағы бір ықтимал сипаттамасы. Оны әдетте жарық немесе үлкен күн ретінде сипаттайды. Бірақ оның әдемі түстері бар. Әрқашан абсолютті махаббат сезімі пайда болды. Және адамдар махаббаттың тастап кеткісі келмейді. Өйткені махаббатымен өте бақытты болады. Ерте ме, кеш пе, олар саяхатын бастайды. Әдетте алдымен тас, өсімдік сияқты қарапайым тіршілік формасынан өтеді. Бұл оларға көбірек ұнайды. Өйткені мұндай өмір қысқа және тезірек келіп, тезірек кетеді. Дегенмен олар еркіндікпен қоштасудың не екенін түсіне бастайды. Жарық. Австралияның Перт қаласында өткен семинарымның демонстрация бөліміне қатысуға келіскен Хоуидің де басынан осыған ұқсас оқиға өтті. Бұл жай ғана қызығушылық емес еді. Өйткені оның физикалық проблемалары болды. Ол лейкемиядан емделгісі келгені сонша, тыңдармандардың алдында регрессиялық сеанстан өтуге келісті. Сеанс басталғанда ол менің трансқа түсіргенімді күтпеді. Бірден ерекше бір нәрсені сипаттай бастады. Тибеттің қар басқан тауларын көрді. Тауды әдеміс, оңаша, қозғалыссыз және тыныш, айбынды және күшті деп сипаттады. Ауа салқын, тап-таза. Содан кейін ол ауадан күтпеген нәрсені көріп тұрғанын айта бастады. Әрине, күтпеген нәрселерге үйреніп қалғаным сонша, жай ғана сұрақ қоя бердім. Ауа кішкентай бөлшектерден құралатынын тірі кристалдарға ұқсайды. Олар барлық жерде қаптап жүр, тек жерде жоқ. Мен сонымен тыныс аламын. Мен бірден кристалмен тыныс алу мүмкін емес қой деп ойладым. Бұл басқа өлшем сияқты өте әдемі жер. Мен көріп тұрғанымды затқа айналдырып, жерге қарай жобалайтындай биіктемін. Бұл менің жұмысым. Оны істеу маған оп-оңай. Мен бәрімен байланыстымын. Оны жұмысты істеу үшін адамдармен сөйлесе алмаймын. Менің не айтқым келгенін түсіндіңіз бе?
Кейбір нәрселерді үйрену керек, бұл басып кіру секілді. Дегенмен, мұнда адамдар жоқ. Адамдардың орнына энергия. Сіз сенбейсіз. Долорес, сонда айналаңда адамдар жоқ па? Хоуп, олар жерде. Мен өзімді адаммын деп ойламаймын. Мен жарықпын. Мұнда тіршілік иелері көп, бірақ олар адам емес. Олар менің серіктерім. Олар кішкентай протондардан тұрады. Долорес, демек, сенің пішінің жоқ болды ғой. Жай ғана қозғаласың ба? Осылай десем бола ма? Хоуп, иә, мен жерде болып жатқан нәрселерді іске асырамын. Біз оларды жаратамыз, әкелеміз, жермен байланыстырамыз, мұны бәріміз істейміз. Долорес, бұл сенің жұмысың ба? Хоуп, иә, бірақ мен төменге түсіп адамдардың бірі боламын деп шештім. Долорес, жолдастарыңда төменге түсіп жатыр ма? Хоуп, бұл әркімнің жеке шешімі, таңдауы. Бірі осында қалып, энергияны ұстап тұрса, енді бірі төменге түседі. Мен де солардың бірімін. Долорес, егер сіз бақытты болсаңыз, неге төмен түсуге шешім қабылдадыңыз? Хоуп, маған міндеттемелер келеді. Әрқайсымыз өз рөлімізді орындаймыз және оны білеміз. Мен төмен түсемін, жарай ма? Долорес, қалағаның болсын, бірақ төмен түскің келмейтін секілді, солай ма? Хоуп, менің ойымды оқып тұрсыз. Долорес, сізді эмоционалды реакцияңыз төмен түскіңіз келмейтінін көрсетті. Хоуп, мәселе менің қаламағанда емес, мәселе орындалуында. Долорес, біреу осылай істеуің керек деп айтты ма? Хоуп, бұл жерде ешкім ешкімді мәжбүрлемейді, үйретпейді, бәрі басқаша. Біз кездесеміз де, осында қаламыз ба, әлде төмен түсеміз бе, соны шешеміз. Долорес, айтыңызшы, төмен түсемін деп шешім қабылдағанда не болды? Хоуп, жер мүлдем басқа. Махаббат қайда? Мен түсінбеймін. Мұнда бәрі тығыз, біз кристалдармен тыныс ала алмаймыз. Мұнда бәрі дұрыс емес, мұнда бәрі өрескел. Ал адамдар, олар жарыққа сенбейді. Егер бұл туралы айтар болсаң, денеңнің дағал дұлын шығарады. Дүниенің бір шетінен екінші шетіне дейін шашылады. Ол туралы айтпа. Ол үндеме дегендей саусағын еріне тигізді. Олардың адамдарға не істейтінін білесіз бе? Жылап жіберді. Олардың дал-дұлын шығарады. Олар физикалық дененің қалай жаратылғанын түсінбейді. Оны құртып жібереді. Олардың жарықпен байланысы мүлдем жоқ. Мен осы байланысты табуым керек. Оның жерге басқалардан ерекшеленіп тұратын адамдарды алалай бастағанда келгені анық. Таза және жазықсыз жан болғандықтан, ол адамдарға қайдан келгенін айтса, қауіп төнетінін түсінбеді. Хоуп, мен бұлай болатынын білмедім. Біз шағын топ болып жасырын кездесеміз. Егер олар бізді тауып алса, мұндағының бәрі тез бірдеңе жыртылғандай дыбыс шықты. Сеанс кезінде Хоуп көп нәрсені қимылмен көрсеткендіктен, стенограмма жасап отырған әйел мұны көрмеді де, не деп жазарын білмеді. Бейнекамерам болмағаны қандай жаман, қимыл арқылы қандай да бір азаптауды көрсеткен сияқты. Ол кеудесін, тамағын орып жібергендей қимылдар істеді. Ол сондай-ақ денесін бөлшектеп тастағандай қимылдар істеді. Сеанс кезінде ол физикалық әлемде болған кезде өзіне не істегенін егжей-тегжейлі айтқысы келмейтін сияқты көрінді. Бірақ оның қимылдары мен эмоциясынан оны көзқарасы үшін азаптап өлтіргенін болжадым. Әлбетте, түп сана оның бәрін егжей-тегжейлі айтпай-ақ түсіндіргенін қалады. Осылай түсіндірсе, Хоупке қатты ауыр тимейді. Адамдарға көмектесемін деген тілекпен бірінші рет жерге келген нәзік, таза жанға мұның қалай әсер еткенін болжап тұрмын. Қасиетті әрі риясыз сүйіспеншілікке толы жерден келген жан үшін бұл күтпеген нәрсе еді. Долорес, төменге түскенде физикалық денеге енесіз бе? Хоуп, о, иә, бұл жерде денең болу керек. Ол қорғасын сияқты тығыз және ауыр. Долорес, бұл ыңғайсыз болса да, жұмысыңды істеу үшін денеге ену керек пе? Хоуп, иә, мен адамдарға жарық туралы айтуды
ұмытып кетіппін. Жер бетіндегі бейшара адамдар жарықтан айырылған, олар қорқынышпен өмір сүреді. Біздің міндетіміз қорқыныштан сейілтіп, адамдарды Құдаймен, жарықпен байланыстыру. Себебі олар да сол жерден келген. Бірақ бұл мен ойлағандай оңай емес. Физикалық денеге кірген кезде жарық әлсіреуі мүмкін және басқаларды еститін байланыс жетпейді. Жел олардың сыбдырын жеткізгенімен сіз мұны түсінбейсіз. Сондықтан мұнда келгендегі жұмысымды қалай аяқтаймын деген сұрақ туындайды. Қалай? Кейде мұның мәні неде деп ойланамын. Долорес, бірақ сіз барлық адам бірдей емес екенін білесіз. Сізді тыңдайтындар да бар. Хоуп, мен олармен емес, өздерінің қайдан келгенін ұмытып кеткендермен жұмыс істеуім керек. Олар өздерінің байланысын, күші мен сұлулығын ұмытып кетті. Ұмытып кеткенде мұны түсіну өте қиын. Долорес, оларға қандайда бір жолмен еске түсіруге көмектесе аласыз ба? Хоуп, сол үшін осында келдім. Мен энергияны арттыру үшін жарықты көбірек шақырғым келеді, бірақ бұл ісім сәтсіз болған секілді. Долорес, жерде бұрын болғандар ше? Олар мұны істей алмай ма? Хоуп, олар бұл жерде адамдар сияқты болып кеткен. Долорес, олар бәрін ұмытқан деген келе ме? Хоуп, менің ойымша бар мәселе менде. Бұл менің ұмытып кеткен ісім. Мен бұлай болғанын қаламадым, бірақ өз жұмысын тиянақты орындап жүргендерді де көріп тұрмын. Ұмытып кеткендері де көп. Мен де солардың бірімін. Мен ештеңеге жете алмаған секілдімін. Долорес, бірақ физикалық денеге енгенде бәрі басқаша болатынын білесіз. Хоуп, мен үшін. Бірақ басқаларында бұлай болмады. Долорес, физикалық денеге енгенде біреудің өмірін сүре бастайсыз. Хоуп, өкінішке орай солай сияқты. Долорес, тәніңе жаныңды қайтаруға бола ма? Қалай ойлайсыз? Хоуп, менің де қалағаным осы. Долорес, не айтып отырғаныңды физикалық денең арқылы сезесің бе? Хоуп, иә, бұл өте ауыр. Долорес, неге? Неге дене ауырады? Хоуп, қайғы. Не үшін келгеніңді ұмыту үлкен қайғы. Түпсана, қайғы қасіреттің себебі. Хоуп осында келгенде істейтін ісі мен айналыспағаннан, деді. Ол бәрін ұмытып кетті. Осы оның денесін ауыртады. Мен ол жұмысын дұрыс істеу үшін денесін тепе-теңдікпен үйлесімге келтіру керек деп айта бастадым. Ол процесті тоқтатқанын түсінбейді. Хоуп, ол өте ақылды және бәрін болжайды. Бұдан басқа өткен өмірінде оған қатты зорлық-зомбылық көрсеткен. Хоуп содан қатты қорқып қалған. Хоуп, оның көптеген өмірі болды. Онда ол мазаққа, азапқа және қорлыққа төзуге мәжбүр болды. Долорес, неге? Неге ол мұндай өмірді таңдады? Хоуп, ол энергиясын қолдануды ұмытып, ысырып қылды. Менің ойымша, ол енді басқалардың да осылай істеуіне жол бермейді. Долорес, басқалар дегенің кімдер? Хоуп, шіркеу деп ойлаймын. Құдай туралы түсінік, оған түскен барлық нәрсе, қате ақпарат жазылған кітаптар, бар болғаны жай сөздер. Долорес, біз оларды лақтыра саламыз. Оған енді ол кітаптардың қажеті жоқ. Кітаптарды лақтырғанын, жалпы өзіне керек емес нәрсенің бәрін қалай тастағанын көз алдына келтіру қиын болды. Егер ол өз ойын еш бүкпесіз айтса, бойына сенімі ұялап, бұл өмірде ешқандай қиындық көрмейді деп айттым. Мұның бәрі оның өткен өміріне байланысты болды. Қазіргі өміріне ешқандай қатысы жоқ. Түпсана да менімен келісті. Біз бірге жеңіске жетеміз деп ойладым. Хоуп, ол аздап абдырап қалды. Өйткені рухани денеде жұмыс дегенде, жарық денеде жұмыс дегенде оған қажет нәрсенің бәрі болды. Ол жалғыз болды және бақытты болды. Бірақ ол адам болған соң жалғыз жүре алмайды. Ол
топта жұмыс дегенде өзін жақсы сезінер еді, қолдаушысы болар еді, бірақ ол ұлы жалғыздықта жарық болуды үйренді. Жерде бәрі басқаша, мұнда басқалардан қорғану арқылы өмір сүру мүмкін емес. Біз сын айтқанды ұнатпаймыз. Былайша айтқанда, бұл сәтсіздік. Ол адамдармен араласуы керек, бірақ ол тығылып жүреді. Сол кезде мәңгі сұрағымды қойдым. Хоуптың мақсаты не? Ол не істеуі керек? Хоуп. Ол өзіне сеніп, басқаларды көп уайымдамау керек. Ол бір қалыпты жүруге тырысады. Бұл өте үлкен қателік. Ол бір қалыпты бола алмайды. Осы аудиторияда отырған адамдардың көбісі де бір қалыпты жүре алмайды. Осы аудиторияда сенен басқа да тыңдаушыларым бар екенін түсінесің бе? Ойя. Біздің көбіміз сіз айтқан қалыпты адамдарға жатпаймыз ба? Хоп, қатысып отырған адамдардың ешқайсысы идеал адам емес. Мұнымды дөрекілік деп қабылдамаңыз. Бұл үлкен мәртебе. Оған қолдау керек. Бұрынғы күндердегідей. Оның бар проблемасы осында. Ол шіркеудің қасынан өткенде шіркеу сөйлесуге ұсыныс білдірді. Сеанс барысында ол жарық туралы айтты. Мен мұны рухани формамен оның басқа әлемде қалай көрінетіні туралы тағы бір белгі деп ойладым. Енді біз оның лейкемия мен тамағындағы ісігіне назар аудардық. Хоп, ол мұнда келудің мәнін түсінбеді. Мұның мәні неде? Деп бізге білдіртпей қайталады. Долорес, бұл жерде қалғым келмейді деп шешті ме? Хоп, жоқ. Ол не болып жатқанын көрді. Бұл оған ауыр тиді. Осы үшін байланыс әлсіреді. Менің не айтқым келгенін түсіндің бе? Иә, жарық есіне түскенде оның мәнін түсінеді деп ойлаймын. Осында қалғысы келмегеннен кейін физикалық проблемалар туындады. Ол жұмысы мен қызметінен көңілі қалды. Ол адамдарға көмектескісі келді, бірақ көмектесу мүмкін емес деп ойлады. Оған қоса бар өмірін күйеуіне арнады да өз өмірі болмады. Ол басқа біреудің орнына өмір сүрді. Ол өз өмірін сүру керек. Күйеу де бұған келіседі. Осының бәрі анықталғаннан кейін түп сана физикалық проблема лейкемияны тез жазды. Ол денесінен бірдеңені алып лақтырып жібергендей қимыл жасап, дайын, деді. Хоп, бұл ойдың ой еді. Долорес, неге оның лимфа безінде ауру пайда болды? Хоп, өзінің басындағы жағдайға ашуланғаннан. Долорес, лейкемия денеге зиян тигізді. Хоп, иә, қайдан қуанасың? Қайдан? Әділетсіздік қой бұл. Оның өмірі бұдан былай қуанышты болатынын айтып өттім. Ал түпсана жалғыз қалмау керегін тағы бір қайталады. Ол жалғыз жұмыс істемеу керек. Мен еріктілердің екінші толқынына жататындардың көбі адамдар арасында жүргісі келмейтінін байқадым. Олар оңаша өмір сүргенді, оңаша жұмыс дегенді жақсы көреді. Бірақ бүкіл парадокс осында жатыр. Олар энергия тарату арқылы адамдарға көмектесуі керек. Бірақ олардың көбі адамдарды ұнатпайды. Сондықтан олар өз міндетін орындай алмағанына қарамастан жалғыз жүргенді жөн көреді. Ол жөтеле бастады. Мен оның тамағы қалай болғанын сұрадым. Оның тамағында қорқыныштан ісік пайда болды. Ол басқа өмірінде не болғанын айтуға қорықты. Түпсана тамағындағы ісігі сүйек секілді қатып кеткенін айтты. Оның пайда болғанына көп болған. Оны зерттегеннен кейін түпсана ісікті жаңғақ секілді қақ бөлді. Хоп, сөйтіп ісіктің көзі жойылды. Ол енді шындықты қорықпай айтады. Лимфа безі емделді, лейкемия да жоқ. Долорес, егер ол қан талдауын жасатса, айырмашылығы көріне ме? Хоп, иә. Дәрігер ауруы өз-өзінен жазылды деп айтады. Долорес, Хоуптың денесіне жасалған жұмыс бітті ме? Хоуп, иә, бағытын таңдап, қозғалғанда денесі бағытын бірге таңдап қозғалады. Біз оған ақпарат береміз, еркіндік береміз. Ол сенуі керек. Ол жарық шығарғанды ұнатады. Оның даусының әдемі тембрі бар. Оны тыңдаған бізге де жақсы. Және ол осында тұрғысы келеді. Долорес,
Әдетте мен сізге осында келіңіз деп жүрдім, бірақ бұл жолы осында болдыңыз емес пе? Хоуп: бізге мұнда келмеу керек пе еді? Долорес: о жоқ, бәрі дұрыс. Осында келіп қатысып отырғандарға не қажет екенін сіз білесіз. Кейде маңызды кезде сіз бірден келе аласыз. Хоуп: бұл кіммен жұмыс істегеніңізге байланысты. Долорес: демек оған өткен өмірінде бастан өткен қиындықтарының бәрін қайта өткерудің қажеті жоқ пе еді? Хоуп: иә. Сеанста уақыт тез өтетінін байқайсыз, өйткені уақыт өзгеріп жатыр. Долорес: сонда сеанс тез өтіп, біз мақсатымызға тез жетеміз бе? Хоуп: мүмкін, кейбір жағдайда солай болады. Долорес: мұның бәрі нақты бір адамға байланысты ма? Хоуп: бұл өте маңызды жұмыс. Жерге аспанның жарығын әкелемін деген ниеттің өзі де маңызды. Біз жұмыстан көбірек ләззат алуға бола ма? Сіз емдеген әр адам жерге жарық сыйлайды. Осы жұмысыңыз үшін біз сізге ризамыз. Біз сізге жарық жібереміз, рахмет айтамыз, сізді құрметтейміз. Осылайша, бұл жағдайда йодты жарық арқылы келген Құдайдың қайнар көзі, немесе рухани әлем деп түсінеміз. Әсіресе ол кристалдар мен тыныс алу туралы айтқанда. Қалай болғанда да, жарық жерге бірінші рет сапар шегетін жандар үшін бастапқы нүктені білдіреді. Олар жақсы ниетпен келеді. Осында келгеннен кейін бәрі өздері ойлағандай оңай емес екенін түсінеді.